Елдегі тау-кен кешендерінің жалпы ішкі өнімдегі үлесі 8,5%-ға жетті. Былтыр ғана 19 жаңа инвестициялық жоба жүзеге асырылған. Оның жалпы құны 232 миллиард теңге. Өндірісте қарқынды. 11 айдағы өсім 11,4 триллион теңгеге жеткен. Бұл туралы үкімет басшысының сала өкілдерімен жиында айтылды. Қазақстан пайдалы қазба бойынша көш басындағы елдердің бірі. Ендігі мақсат саланы жетілдіру, автоматтандыру. Әлихан Смайылов жұмыс жоспары 5 жылдық тұжырымдамада көрініс табатынын айтты. Бұл үшін мақсатты көрсеткіштерді нақты көрсетіп, оның орындалу уақытын айқындауға жеттігін ескертті.